Ақмола облысында баспана құрылысы қарқынды. Былтыр өңірде нұрлы жер бағдарламасы аясында 574 мың шаршы метр тұрғын үй салынған. Нәтижесінде 5 мыңға жуық отбасы қоныс тойын тойлады. Мемлекеттік бағдарламаның игілігін көретіндер биыл да артады дейді жауаптылар. Қаз-қатар тізілген жаңа тұрғын үйлер көбіне қаланың солтүстік бөлігінде орналасқан. Сарыарқа деп аталатын ықшам ауданда қазірдің өзінде 21 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Мәселен, мына алаңда көп ұзамай 70 пәтерлі екі үй бой көтереді. Қарлы боран мен қатты жел жұмысшыларға жиі кедергі келтіреді дейді мердігер. Дегенмен нысанды уәделі мерзімнен кешіктірмеуге барын салып жатыр. Жоспар бойынша 5 қабатты қос баспана тамыз айында дайын болады. Қазіргі кезде кірпіш салынып жатыр. Бірінші этаж уже кетті. Строй материал осы Ақмолинский облыстық. Газы, суы бәрі тартылып тұр. Өте жылы болады. Неге дегенде екі кірпіштің ортасына пенопласт салады. Жылы әрі жаңа үймен бірінші кезекте жетімдер мен көп балалы отбасыларды қамту көзделген. Осы үшін аталған шағын ауданда 12 арендалық баспананың қадасы қағылды. Олардың дені биылдан қалдырмай иелеріне табысталады. Ал облыс бойынша үй кезегінде тұрғандардың жалпы саны 21 мыңға жете қабыл. Мәселені шешу үшін жергілікті билік баспана салуды тек облыс орталығы ғана емес, ауыл аймақта да ширатқан. Биыл өңірде 16 арендалық тұрғын үй қолданысқа беріледі. Атап айтсақ, Көкшетау қаласында 10 үй, Егінді көлде 16 пәтерлі бір үй, Біржан Сал ауданында 21 пәтерлі үй, Шортандыда 36 пәтерлі бір үй және Ерементау, Целиноград, Ақкөл аудандарында 45 пәтерлі үйлер салынып, ел игілігіне тапсырылады. Былтыр өңірде нұрлы жер бағдарламасы аясында 5 мыңға жуық отбасы үйлі болды, ал биыл бақытқа кенелетін шаңырақ саны артады дейді жауапты өкілдер. Жоспар бойынша жыл соңына дейін 616 мың шаршы метр баспана салынып, тапсырылуы тиіс. Бұл жылдағы межеден 42 мың шаршы метрге көп. Назерке Тоғжан, Евгений Шинкаренко, Хабар 24, Ақмола облысы.